Шымкентте ыстан уланып тұтас отбасы мерт болды. 39 жастағы ер мен әйелі және олардың үш баласы өз үйінде өлі күйінде табылған. Олардың өліміне газбен жылытылатын пештегі ақау себеп болған. Біз келіп тексергенде дымоход жоқ еді. Газ құбырын, отопительный котел, двухконтурный отопительный котел на стену. Соның үстіндегі несі мұржасы жоқ еді. 8 жылдан бері осы үйде тұрып жатқан оларға газ былтыр тартылған екен. Қазандықты қашан қойғандарын мамандар анықтап жатыр. Кеше ғана отбасындағы қыздардың бірінің туған күнін үйде тойлаған екен. Сонан соң түні бойы жылу қосылып, оның улы түтіні баспана ішін басқан деген болжам айтылып жатыр. Белгілісі, таңертең қыздардың бірі полицияға телефон шалып, уланғандарын айтып үлгерген. Бірақ құтқарушылар келгенде отбасындағы ер мен әйелі және олардың 16, 15 және 11 жасар балалары көз жұмғанын анықтаған. Отағасы электрик, ал келіншегі Мейірбике, көршілері марқұмдар туралы жақсы пікір білдіруде. Үлкен қызы білген тұрған дейді, есін жинаған дейді, шығып не жүзек кез бандаған дейді, сосын екі кішкентай баласын шығарған дейді, сосын қайтадан үйіне кірген кезде сол жерде құлаған дейді ғой.